Хаказ драма театрында ырық чорықтырғы сық боларынан на проектор чөрі пастапыстылар. Идиткін чылды олар Казанжа чөріп, татар писателі Аяс Гелязовтың повезінің таныс келгенер. Аны Россияның писателер пригізнің арлысшызы Татьяна Майнагашева хаказ тіліні тілбістіп, чапсық пьеса айландырып сыған. Иди пингі күндіпістің ценеді, 30 чылырдағы хорқыстырға чарылған пұрым тасты черемтіп ойым кенілче. Біздің репрессиятың шоныстың парқалған. Бар-бары аға қайынып келді бізе. Анаңар ол менің родымның хақастыр көп. Анаңар ол тема біздің театр тұрғызылған істімді ол ғадетаны алчур жүм. Чибірг 30 жылырдығы хорқыстыр хақаз шоның сағызнан амда сықпан. На экономика политикызы, коллективизация, ілбі қадылығыча, соның прозы чо қатығылатқан чоны ақтері, прайпістің чүхтізіпстің собыс ізічілі қалып барған. Өл матырдың әр шоқ барша, я қайде ол, ну, по совхоз, колхоз қырғы қанмин, я поздың пайын перірғы қанмин, неме, аның тискіді бүлші, ну, тисші, по совет үлгізінің дергі чарыр, я қайде пасқа чарылырды, чуртып сөріп, шиірінің әр сақыстырып ше. Аның 30 жыл ерспарф, 30 жыл соның ол уже ұлық жастығы қызы бұлпарф, нандыр шиірінзір айлінші епшізінің қады. На ойынды тірік музыка, келістер кепазық, аныңда басқа чедігілер тұзуын ұлтшалар. Татар шиірінді көз жүскін тұстыр, бос оңдайлы ерткін болзалар. Хакасиядағы репрессиялардың пістің жон амда айылбан. Чаны режиссер Юрий Майнагашев. Хайди көст болғанын пістің көрік жылыр келер чебіргішті чебіргісек сынаябірді 12 час 30 минутыда Хаказ драма театрының сценызынды палып олырлар.